Құмының құны құймалтынан қымбат қазақ елі, ассалаумағалейкум. Бүгін дүйсенбі, сағат 14:25, демек ұлттық арнада шаңырақ бағдарламасы тікелей эфирде. Оның жүргізушілері біз, Нысыпым Нартай, әкем Атар Албай және менің әріптесім Ерамгүл Мәдәлі. Арма ардақты ағайын, көп жәшіктен, көп түйткілдің түйіннің тарқауын күтетін көрермен. Қазақтың қай нақылын, қай мақалын алып қарасаңыз да, ойлы, мазмұны терең, мағынасы терең екені сөзсіз. Өкініштісі, қазір сол мағыналы сөздің түбіне үңілмей түсініп, шала түсіндіріп жүрген жайымыз бар. Мысалы, жиен ел болмас, желке ас болмас деген мақалды көбіміз нағашы мен жиен арасындағы қылжақ есебінде қабылдайды екеміз. Иә, енді бүгін осы жиен деген түсініктің төңірегінде тақырып талдамақпыз. Енді дәл осы жерде көрерменге, мына студияда қонақтарға біріңіз білерсіз, біріңіз білмейсіз айта кетейін. Бұл жиен деген сөздің шығу тарихы былай екен, ардақты ағайын. Бұрын қыз баласы жаңағы баласын ертіп нағашысына өзінің баласын алып келеді, өзінің әке-шешесіне қыз бала. Сөйтсе жаңағы нағаш атасы алады екенде, ана балаға апарып, мінекей енді еншіңді ал, өзіңе керек сыйлығыңды ал десе, ана бала алып өзі ен салып кетеді екен бір малға. Жазғы түрі мал қоңданған кезде, жаңағы жиен қайтып келген кезде, нағаш атасы айтады екен, әй, жи еніңді деп, ен салған малың жина дейді, содан жиен деген сөз пайда болып. Енді десе де, қазіргі қоғамда осы жиен деген дүниені немере мен екеуін бірдей алып жүру керек. Жиен немереде бөлудің қажеті жоқ. Балалар екі жаққа да ортақ дейді. Ал енді дәл осы түсінікті бұлай қабылдаудың қажеті жоқ. Жиеннің өз орны бар, немеренің өз орны бар дейтін алғашқы қонағымыз Өмірзақ Ақжігіт. Қош келдіңіз, аға. Қош келдіңіз студиямызға. Ассалаумағалейкум. Тағы да қол соғып жүрсеңіздер кішкене. Келдіңіз, аға. Көрілесіңіз, аға. Жаңа Натай айтып өтті енді жиен сөзінің қалай шыққанын, иә? Сіздің пікіріңіз осы туралы. Ол әңгіме қалай шыққаны емес, ол шын мәнінде дәл сол үйінде шыққаны болуы мүмкін. Оны біз сияқты, Натай сияқты, сіз сияқты бір адам сол жобалап, өзінің несін нұсқасын ұсынуы мүмкін. Әңгіме емес, бірақ әдемі нұсқа өмірсіз қақсы. Әңгіме неден дағы жақсы? Неге енді екеуін қатар көруге болмайды дейсіз сіз? Жиен мен немеренің арасын, ара жігін. Үлкен мақалаңызды оқыдық сіздің. Егер енді бұл жерде сіздер ең бірінші мен сіздерге рахмет айтқым келіп отыр. Мынау аясы тар көрінгенмен, сіздер қазір қозғап отырған сұр мәселенің бұның ар жағы өте кең. Өйткені бұл барып қазақтың ұрпақ деген мәселесін тірейді. Ал қазақ үшін ұрпақтан артық ешқандай мәселе жоқ. Бүкіл өмірі қазақтың ұрпақтың қамы. Дұрыс айтасыз, иә. Сондықтан жиен болып қалу керек, немере болып қалу керек. Оны бүгін жиенін немере етіп жүрген біздің кешірсіздер әйелдер. Әйел азаматтар, иә? Тумайтын әйелдер. Екі қыз туып, үшті қыз туып қойып, арырай тумайтын, небір қасқымен жайсандарының күйлерін ұрпақсыз қалдырып жүрген. Сөйтіп, қызынан бері ма, ұлынан бері ма, бір құдай біледі, қыз деген әкеге анығы қамқор, тілеуқор, қыз жақсы болады деп, өзінің болмағыр теориясынан небір негіздемен жасап алатын әйелдер. Мен сіздерге айтайын, мен 150-ден аса адамнан осы 2-3 сұхбат алдым. Иә. Қазақтың жақсы мен жайсаңдары. Енді парадокс, жаман парадокс. Солардың шамамен 70% ұлдары жоқ. Жаңағы жиенін немере деп қабылдайтын азаматтар. 2 қыз. Небір қазақтың мақасқалары. Иә. Мына кеңес үкіметіне құлаған бір жақсы несі болды бізге, себебі сол арқасында біздің жаңағы шылбырын үзіп кете алатын жігіттер екінші әйел алды, үшінші әйел алды. Нұрекенің бастап, ұлды болып қалды. Иә. Қалғандар ұлды бола алмай қалды. Иә. Шайратпен болсын, басқалай болсын, ұлды бола алмай, әйелдің тақымынан шыға алмай, тек қыздарын қалды. Бұл әйелдің не қалауы емес шығар, Алланың қалауы шығар, мүмкін берілмеген шығар енді. Тағдыр деген бар дегендей ғой енді. Өте дұрыс, өте дұрыс. Олар сөйтіп айтады. Егер олар әрқайсысы Алланың берген баласын тапқанда ешқандай дау тұрмас еді. Біздің Шымкентте мен 3 нені таныдым, әйел таныдым. Біреуі 5 қыздан кейін 2 ұл тапты. 43-45 жасында. Қашан ұл тап, туғанша туа беремін деді. Екіншісі 7 қыздан кейін ұл табамын деді. Күйеуі, сен қинамай қойшы жаныңды, менің өзіме мықты жігіт еді. Дүнием бар, басқам бар, мен жан жақта басқа ұлдарым жетеді деп еді. Жоқ, мен туамын деп, ол да 7 қыздан кейін 2 ұл тапты. Ең қызығы, қалып кетейін,
Шәмшінің, атақты Шәмшінің туған қарындас Раушан деген кісі 9 қыздан кейін оқтапты. Одан кейін 2 жыл өтіп өліп қалды. Сол бір ұлмен қалды. 9 қыз бір ұл. Егер осы сияқты қазақ айтады, қыз шыққан жерден ұл да шығады. Егер солардың әрқайсысы 2-3 қызбен қалмай, мен күйеуім ұрпақ қалсын деген болса, әңгіме тумас еді. Ағайын, сіздің мақалаңыз бар ғой, ұлдың баласы немере, қыздың баласы жиен деген. Жаңа айтып отқан ақпараттарыңыз бәрі сол мақаладағы ақпараттар ғой, тыңнан түсірген салып отқан жоқсыз. Енді мына мәселеге тоқталайықшы жақсы аға. Сіз айтасыз енді екінші, үшінші әйел алып кеңес кезеңінен кейін шылбырын үзіп шығып, жаңағы ұлды болды дейсіз. Бірақ бізде ол нәрсе заңдастырылмаған. Заң бойынша бізде жоқ, біз шариғатпен өмір сүрмейміз. Бірінші мәселе, екінші мәселе енді ұлды күтіп 7-8 қыз тудырып, ары қарай ұлды күтіп жүре беретін әлеуметтік жағдайда қазір оңып тұрған жоқ. Өте қиын, бір бала, екі баланың өзін асырау қиын. Осыған не дейсіз аға? Бауырым, осы теория ең бір сұмпай теория. Ең жаман теория. Асырау қиын. Дереу орысшалап шығамыз, зачем плодить нищету деп. Осы кейінгі техниканың, медицинаның ғылымының арқасында әйелдердің жаңағы спираль деген нәрсе шыққанға дейін бүкіл әлемде әйел қанша егізден қанша алла бере сонша туып келген. Ешкім қайтып асыраймыз деген болмаған. Мәселе тумаған әлемде. Ал енді. Енді ол жағын түсіндік енді. Енді негізгі мәселеге келейік, иә? Сіздіңше, біз жиенді жиен деп қабылдауымыз керек. Немере, қыздың баласы ол жиен, ұлдың баласы ол немере. Енді бізде қазір қандай проблема? Оның атауында тұрған, мысалы, жақсы жиенді немере деп атайтын шығар. Бәлкім. Бірақ оның атауында тұрған ешқандай бір мәселе жоқ сияқты. Сіздіңше негізгі мәселе неде енді? Бұл жерде ешқандай мәселе жоқ. Тағайта, мәселен туындатып жүрген ұлы жоқ әйелдер. Иә. Басқа ешқандай мәселе жоқ. Жоқ, жақсы ол немересін, жиені немерем деп қабылдасын. Немерем деп айтсын. Ода тұрған не бар деймін да мен енді? Немере бола алмайды. Мысалы, менің баламның баласы маған немере. Иә. Немеренің баласы шөбере. Иә. Шөберем бас шөпшек. Ара немене туажат, жүрежат кете береді. Иә. Ал жиенінің баласы немерем біз. Жиенінің баласы жиен шар. Жиеншердің баласы деген шар. Yeah. Деген шардың басы көген шар, ол да кете береді. Ол өз елі, ол сіздің келген жеріңіздің, сіздің өз еліңіздің, шыққан жеріңіз төркініңіз, сіздің еліңіз, келген жеріңіз. Yeah. Мен сіздің осы елдің адамысыз. Yeah. Ал оны қалай енді сіз өзіңіздің неге жаңағы балаңызды нағашы жұртына бересіз дағы, ол жаққа барып ол немере болады. Мырза, жарайды енді сіз мына мәселені айтып отырсыз ғой енді. Бауырына басуды айтып отырсыз ғой, сіз енді жібереді ғой, нағашыға жібереді, ода тұрған ештеңе жоқ. Сіз бауырына басып алуды айтып отырсыз, нағашы ата жесі жаңа қыздың баласын бауырына басып немерем деп кетсе дейсіз. Ең жақсы осыдан өзгеріп кететін қоғамға қауіпті алапат болатын не нәрсе бар астарында? Осы нәрсені ашайықшы, неден қорқуымыз керек? Бүйтейікші, алдымен біз былай мынандаған кездейікші. Қазақ туа бітті дана философ халық. Иә. Олай айтатын, оны қазақтың 6000-7000 жылғы көшіп қойып, Құдайды құт деген тарихпен, табиғатпен күресі. Сол арқылы философ болған, дана болған, математик болған. Енді біз сол қазақтан бүгін келіп дана бола қоймайықшы. Қазақтың, мен Сейтқазы Ахметов ағамыздың марқұм керемет үш кітабы бар. Бірінші салт дәстүр қазақтың, екінші мәдениеті, үшінші дастарханы. Сол салт дәстүрін маған қарап берсіп, редактор болдым. Сонда бір де бір салт дәстүрді жарамайды, мынау түк аспайды деуге болмайды. Біз просто ұмытып қағамыз. 70 жылық топылаңда ұмытып қағамыз. Бұмаған сияқ қазір бізде бұндай ара тамыр үзілген сондай таң қаламыз. Сондай бұған ба сондай дәстүрді? Бар екен ғой деп. Біз ана қандай қауіп болуы мүмкін деген нәрсе. Ешқандай қауіп жоқ. Бірақ ол тағы айтамын, дұрыс емес нәрсе. Әркім өзінің жолымен жүрсін, жөнімен. Жиен жолымен жүрсін. Жиеннің негізі жиеннің дәрежесі өте жоғары. Иә. Білеміз. Жиенге ғана қазақ 40 серке шіпіреді. Иә, 40 серке. Талап етеді. Жиенді ұрма, қолын қалтырады. Иә. Бұдан бөлек аға, қазір мынандай мәселе бар екен. Енді Олан мырза, сізді де әңгімеге тартсақ, иә. Мысалы, қазір енді өздеріңіз білесіздер, ажырасу көп фактісі. Соның нәтижесінде қыз балалар ажырасып келгеннен кейін мына балаларын ата-анасының атына жазу, иә, енді өзінің әке-шешесінің фамилиясын беру ғой, былайша айтқан кезде. Содан кейін жаңа ажырасып келген, қайтып келген қыз баласының балаларын жиенді былайша айтқанда, жаңағы атасы, әжесі асырайды да, нағашы ата әжесі. Немерем деп өсіреді. Немерем деп өсіреді. Олар өзінің тегін ұмытып қалған жағдайлар бар. Міне, меніңше қауіп осы жерде, Ұлан мырза. Дұрыс айтасыз. Сіз қалай ойлайсыз? Мынау қазақ халқының жаңағымыз басын бастады да себеп салдары жоқ деп қалды. Негізінде дұрыс айтып отырсыз. Қазақ халқында мынау біздің этнография ғылымында отбасы институты деген бар. Бұл отбасы институты бәленбай жыл 3000-4000 неолит дәуірлерінен бастап
біздің ұлы далада мекен деген халықтарымызды қалыптасып қойған. Бұл деген ең бірінші матриархат пен патриархаттың бөлінуінен басталатын дүние. Жалпы әкенің орнын жоғары қоюдан басталады бұл жерде. Әкенің тамыры арқылы осы немере статусы кетіп тұр ғой. Ал жиен деген ол әйел арқылы кететін дүние. Жиенді де жаңа айтып жатырсыздар, жиен дұрыма қолы қалтыр айт деген сияқты. Ол қарама-қарсы бізде бәрі қалыптасқан дүние. Жиеніне кел болмасын, малы болса, желкені кас болмасын, майы болса дейтін де бар. Бірақ та жиенді немере деп атамау керек. Жаңа өзіңіз дұрыс айттыңыз, ол жеті ата деген дүние сақталмайды бұл жерде. Иә. Yeah. Біз жеті атаны сақтайтын болсақ, жеті атасын білген ер, жеті жұрттың қамын жер дейді. Жеті ата деген дәстүр жоғалатын болса, ол кейін барып осы жеті атаға өзінің тегін білмейтін болса, жаңағыдай шатасу болатын болса, ол ертең өзінің туысқанымен қосылуы мүмкін. Осы біздің гендік жағымыздан қосылуға келіп тұрғызды. Ертең нәтижесінде ауру балалар дүниеге келуі мүмкін. Әрине, сондықтан да ол қан тазалығы болмағаннан кейін. Иә, жиеннің өзінің орны бар. Оның ешкім де оны кемсітіп айтып тұрған жоқ. Ағаның бастағаны дұрыс, немерені немере деу керек. Ол бірақ та жаңағы сіздің айтқан Алланың бермегеніне қарсы сұрамайды ешкім де. Міндетті түрде ол немере туғанша шапқыла деген дүние жоқ. Шәйлі алсаң да тұрмай қою мүмкін ғой. Иә, Құдай бермейін десе, ол бермейді деген нәрсе. Жақсы. Бірақ мына нәрсеге этнографсың ғой, мына нәрсеге тоқталайық. Шатасып, жаңа шатасып үйлену деп жатырмыз, одан ауру бала қазақ шататылыпты дейді ғой енді. Мына нәрсеге тоқталайық. Жақсы. Немере мен жиен аражығын білдік. Қазақта өлден бар нәрсе. Бұл жаңағы біздің тегіміз, тектік кодымыз. Біз осы дүниеден қашан айырылып қалдық, немесе осы жиенді немере деп атау қандай қажеттіліктен туды? Бұл жаңа себебін айтып жатырмыз. Шынымен де ағаның да себебі дұрыс айтып отырған. Әлгі бір ұл таппаған келіншектердің шығарған дүниесі де бар. Одан кейін жаңа мынау біздің орыстың бүкіл тамырымызды бұртылдатып үзді ғой. Әлгі қазақ халқының келіннің сәлем салуын қиып тастады. Әлгі бүкіл қазақ халқының көрсетін тек батыстағы да айту шала жансар күйінде сақтап қалды. Сол сияқты бүкіл қазақтың қан тамырын, ұлттық болмысын ұстап тұрған тамырдың бәрін бұртылдатып үзді ғой. Сол кезде бір шала жансар дүниеге айналдық. Сол сияқты мынау өзі отбасы институтын дұрыс сақтау деген немеренің орны, жиеннің орны деген ол өте қажет дүние. Білу керек, қазіргі уақытта қоғамда қарасаң, әжеке, атака дейтін бір шала жансар, бір шаладым білесің, иә. Соған жыным келеді мысалы. Сондай дүниелердің барлығын жою керек. Жиеннің орны, жиен, немеренің орны, немере болу. Кеңес кезінен бастап осы дүниені айырып қалды. Кеңес дәуірден бастап. Жарайды, сіз кішкене жыныңызды басып алғанша хабарласып көрермен бар екен. Телефонға құлақ түрейікші. Алло. Қайырлы күн, тыңдап тұрмын. Алло. Ассалаумағалейкум. Алейкумассалам. Сөйлеңіз. Алло. Алло, айта қойыңыз. Тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Құрметті мына шаңырақтың қонақтары, жүргізушілері, бұл Жаңақорғаннан Ербой дейтін ағаларың. Алло. Иә. Мына жиен мен немереге байланысты. Немере ұлдың баласы. Ал жиен бұл қыздан тарайды. Өйткені немере ата-ананың, әкенің тегін жалғайды. Ал жиен ол бөтен рудың, бөтен елдің намысы сол елдің жерін жерлайды. Ал енді жаңа сіздер осы аражық қашан басталды деп отырсыздар ғой. Бұл кешегі мынау 70-ші жылдардың аяғынан басталды. Біздің қазақы бұрынғы шалдарымыздың көпсі кеткеннен кейін барып, мына орыстана бастаған кезімізде мына көптеген біздің мына оқыған зиялы азаматтарымыздың көбісінің ұрпағы қыз болып келді. Содан олар қыздарының баласын жаңағы өзіңіз айтқандай асырап алды да орыстар үшін бәрі племянник. Ол күде племянник, қыздікі де племянник орыстар үшін. Тур біз сол жәндегі ой пікірді санамызға сіңіріп алдық та қыздікін деп немере, ол түнде немереге көштік. Ал бірақ жәндегі ана этногруп азаматтың айтып отқаны, ана мұртты кісінікті әңгімесі де сол. Жақсы, рахмет аға. Жақсы. Өмірзаға, енді жақсы. Жаңа сіздің ойыңызға қосылып атыр, айтып атыр ғой, енді жиеннің орны, немеренің орны деп атыз ғой. Мен сіздерге қысқа ғана сұрақ қояйыншы. Жаңа 40 серкеш дейміз ғой. 40 серкеш дегеніміз 40 серке емес. Жаңа барат, үш рет сұрауға құқығы бар жиеннің жаңа нағашыдан қалаған затын алып кетеді. Сіз алдыңыз ба 40 серкешіңізді нағашыңыздан? Мен алған жоқпын. Неге? Себебі
нағашыммен менен тағы ұзақ кетіп қалмады. Мен өзі екі нағашым бар. Мен кемпірдің бауырында өстім. Апыстағы кемпір мен туғанда сүт шығып, мен өз шешемді емген адам емеспін. Сонда екі нағашым болады. Шын шешемнен өз туған адамнан ол нағашыдан мен нағашым бізде қолымызда болды. Бірге жүрдік. Басқасы несі болмады, ұлы болмады. Біздің қолымызда өзім қойдым екеуінде. Ал жаңағы неге келсек, салдарға келсек, өте үлкен салдар бар. Салдар деген өзімізде жағымсыз сөз. Ол салдар бұрын ұлы жоқ, атаны амалсыз, шынымен де құдай бермеді. Қыздың баласын жиенді ұлғы балды өзінде. Бұл жерде онда мал сойып, құран оқытып, жұрттың батасын алып, мына жиен баланың өзінің ата деген бар ғой. Сол әруақтардан кешірім сұрап, өзіне бала қалатын болған. Қазір оны істеп жатқан бір адам жоқ. Қазақ айтады, өлі жемей, тірі байымайды дейді. Біз қазір атта басқан қадамымыздың бәрі әруаққа қарсы. Жан сипаттан сіз кімді көрдіңіз? Жиен балаға балып, сосын елді жинап, әруақтардан жылап кешірім сұрап, енді бұл біздің баламыз болады, біз осыны қорымызға бастық, біздің ұлымыз болады деген бір адам естіңіз ба? Естейсіз. Үйде бұл жасауға болады дейсіз. Жоқ, сол жерде біз міндеттіміз. Сөйтіп бауыр басуға болады дейсіз. Бұны сөйтетін. Қазақ сен айтып отыр ғой, ертең ол ұрпақ бұзып шататуы мүмкін одан дейді. Жаңағыдай болса, сәл де болса несін салдарын алады ғой. Жоқ, қан өзгермейді ғой бәрібір аға. Тек деген нәрсе өзгермейтін сияқты ғой одан. Сол салдар болады. Айтамын ғой, жаңағы нәрсе сол салдарды. Кешке байланысты айтса болады ма? Жақсы. Біз енді қазір жарнамаға үзіліс жасасақ, иә? Жарнамаға кезек керек. Арнамыздан алыстамаңыз. Я, құрметті көрермен, енді жиен немере деген екі түсініктің аражігін ажырау үшін бүгінгі тікелей эфирді осы тақырыпқа арнап отырмыз. Енді жаңа қырық серкештеп қалдық қой, мына қырғызда бір әзілшін аралас мақалы бар екен. Жиен келгенше жеті қасқыр келсін дейді екен. Қалаған алып кетеді деген сөз ғой енді. Жаңа Өмірзаға өзіңіз айттыңыз, енді мен жаңа қырық серкешті алған жоқпын дедіңіз. Сіз ше? Мен қырық серкешті мен де алған жоқпын, бірақ та нағашыларымыздан мен бір әңгіме айтайын. Серкеш деген нәрсе бұл малдың ішіндегі тұрақты бір өлшем бірлігі. Мысалы, кеше құлын бүгін тай дейді. Ол мал күн сайын өсіп отырады. Ал серкеш серке уақыт күйін сақтайды. Немесе қырық қысырақ дейді. Бұл мал жалпы өлшем бірлігі есептеген кезде сол серке серке күйін сақтайды. Ол серке мал еш уақытта азып, тозып, әлсіреп кетпейді. Сондықтан да ол қырық серкеш деген бір үлкен өлшем бірлігі. Осы қазіргі уақытпен есептеген кезде бір серкенің, үлкен серкенің құнын 50,000 теңге дегенде 2,000,000 теңге мысалы. Ол әрбір нағашы. Бір көлік деңізші, былайша айтқанда. Неге 2,000,000 теңгеңіз алмадыңыз енді? Бір көлік. Сіз неге алмадыңыз? Әркім, мен өз басымның, әрбір жеке адамның мәселесі ғой. Мен жалпы қоғам үшін айтып отырғаннан кейін, осы 2,000,000 теңгесін әрбір нағашы өзінің жиеніне беретін болса, сол кезде ол әр кәдімгідей көмек болады. Немесе, мынау айтайық сонда, неге беретін болған осы әуел баста қазақ? Неге жиені? Адам болып кетсін. Болашақта үлкен бір көмек ол ары қарай. Тіпті 40 серкештің өзін бүтіндей берсе де, 40 серке берсе де, ол біреуін айырбастап алсын, біреуі сойып жесін. 40 деген сан белгілі бір уақыттың межесі. 40 деген сөз барлық баланы 40-нан шығару, 40-ты қасықтан суға салу. Неше жаста сұрау керек жиен оны? Жасы белгіленбеген, бірақ та ол осы кішкентай кезінде бергенмен ол рұқсат алмайды ғой. Бір азамат болып береді ғой, нағашы барғанда жиен. Мынау ұлдікі бөлек, қыздікі бөлек деп жатады. Ұлға тай атап жатады, қызға тана дейді, тайынша атап жатады енді. Әркім өзі күйіне қарай, өзінің әліне қарай атап жатады. Жаныңызда бір жігіт отыр, бұл сізге туысқан ба? Бұл менің туған жиенім, жаңа жиен деп отырсың. Иә. Мен енді бұл шешесі маған қыз, менің туған қызым. Иә. Енді мынау туған енді қызым болып, туған немере, жиен немере, жиен немерем бала. 2,000,000 бердіңіз ба? Жоқ, әлі іштеме бергім жоқ. Жоқ, қазір бізде енді бала туған кезде жаңа бесік апарады ғой нағашы жағы. Бесігін апарған шығарсыздар енді бәрі. Енді ол жағын апарған шығар, енді ана әжесі біледі енді ол жағы. Мен көп оны мен. Сіз дүние мүлікке қатысыңыз жоқ, сіз тауып кетесіз. Мен бәрін мен сұраймын, барғанда білемін. Андай ондай сондай өтіс болмаса енді. Асар Ахмет аға, енді сіз жиеніңіз туралы айтып жатсыз, осы жаныңызда отырған жігіттің ата әжесін шақырай, олар өкпелеп қалмасын. Сенбай, Ғайша, Насировалар біздің студияда. Қош келдіңіздер аға. Апа. Қош келдіңіздер. Келіңіздер. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкумассалам. Немереңізді Құдайға беріп қойыпсыз ғой. Келіңіз. Түрлетіңіз. Келіңіз апа.
Сәлеметсіздер ма? Неге сіздердің қастарыңызда отырмады деп атырмызда? Неге құдаларыңыздың қасында отыр бұл? Жігіт. Бізге өте жақын, ана шешесі жақын болсын, бұл жиен де бізге жақын, көп келе береді. Сіздер өздеріңізге тартып алған болып тұрсыздар ғой. Солай, иә. Солай ма, ата? Бұлар бұл кісілер алыста, содан кейін бұлар өсі Астанада, содан бізге жиі келіп, бұлар кісі құдалары алыста ғой, анау Ұржар районында. Қарқыныңызға қарасам сұрамаса тартып алатын сияқтысыз ба? Біз мына кісілерге кезек берейікші. Қызғану деген болатын шығар, иә, бәрібір. Қалай енді іштей-іштей қызғаныш болады ғой, енді мойындаңыздаршы. Мысалы үшін қазақта былай айтады ғой, құдан құрдасындай болсын дейді, құдағиың сырласындай бол дейді. Мынау немере жиен тәрбиелеуде екі жақтың да ата-анасы қатысқаны дұрыс. Дұрыс айтады. Енді бірден екі жақ, екінің үшеу, төртеу болса, біреуінің кемшілігін біреуін толтырып, біреуін ұқтыра алмай жатқанын біреу ұқтырып, қызыңды да, күйеуіңді де оларға да айтып түсіндіріп отырса ол жақсы емес пе? Жалпы неше немереңіз бар, ата? Өзімнің бес немерем бар. Бес немереңіз. Үш жиенім бар. Бәрі алыста тұра ма жаңағы? Сіздерден? Біз мынау қолда бар ма бала? Шығыс Қазақстаннан Өскемен облысы дейді ғой, соның Мақаншы деген ауылынан келдік. Иә. Кішілім сонда екі кішкентай жиен қызым бар, бір ұлым бар, олар ауылда қалды. Ауылда. Біз мында мынау құдам жаңа Мысыраж деген сөйлеп отыр ғой. Иә. Осы жерде үлкен ұлым Астанада тұрады, келінім Арай деген, Қанат деген. Сол екі немерем бар. Енді ол жақтан, енді бұл жақтан немерелерімді сағынып қыста жол болмай, қатынаса алмай келген бетіміз ғой. Сіздерге жіберіп тұра ма немерені? Немерені жіберіп тұра ма? Ой, жібергенде қалай, жазда. Құдаңыз айтады бізге жақын дейді. Каникул болды, ауылға кетеміз. Немере жиенімізді алып барамыз да, ауылды өсіреміз бірге, бір ауылда. Ата, енді мынаған жауап беріңіздерші. Қазір енді осы сіз сияқты кісілердің ішінде мысалы, иә, көбінде мысалы мынау руды үйрету, елін үйрету, тегін үйрету, жеті атасын үйрету деген сияқты нәрселер бар ма қазір? Осы сақталған ба? Бұл негізінде ең өзекті мәселе, дұрыс айтып отырсыз. Ана жеті атасын білмеген жетесіз дейді. Ол адам бала не болып қалады ғой? Мәңгүрт болып қалады ғой. Сондықтан оны жиенімізге де, немеремізге де кім қайдан шықты, кімнің баласы, оның бәрін түсіндіріп отырамыз. Және мына қазір ата апа тәрбиелеген бала туралы екі ұдай жақ болып жатыр ғой, екі түрлі. Сол үшін кейбіреулер айтады, ой, ол атасы мен апасында тәрбиеленген бала ол еркек болып кетеді, ол дұрыс тәрбиеленбей қалады деп те жатады. Бірақ негізінде бұл бала тәрбиесі деген ең үлкен бірінші мәселе ғой. Сембай ақсақал, енді кешіріңіз, бөлгенім, енді мынау жиен немере деп жатырмыз ғой. Немере мен жиеннің ара жігі дедіңіз. Енді жаңа бұның ішінде текті үйрету дедік, иә, енді жаңағы нағашыларының қасында отыр екен ана бала. Жалпы сіз үйреттіңіз ғой немере. Есімі кім? Телжан. Телжан біле ма жеті атасын? Біледі. Кеш, Телжан, сұрайын мен қазір. Келе ғой. Келе ғой. Келе ғой. Микрофон сына қойсақ, иә? Берейік. Телжанға. Телжан, қош келдің. Неше жастасың? 12. Ата жеңнің қасында отырсың сен? Алыстан келді. Ал айтшы жеті атаңды бізге. Әкем Қанат, Сембай, Мұхаммәди, Нәсір, Өскенбай, Сетер, сосын Өскенбай, Сетер, сосын Таңатар, Құлбек. Ай, бәрекелді, тамаша. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Апа, енді қазіргі заманауи баланың асфальт төскен бала дейді ғой. Қазіргі заманауи бала болса жеті атасын тегін үйретіп, қазақша таза тіл сындыру үшін бұның құпиясы қандай? Енді алыста жүрсеңіздер де міне бойына сіңіріп қойыпсыздар. Бұл енді жиен, бірінші жиен мәселесі болып жатыр ғой. Мына қыз бұның баласы мен екеуінің арасы бір ай екі ақ күн, бір ай екі ақ күн. Ол жетелік болды, мынау толық болды. Сонда анау неткенде ол аппаратында жатты, оны күттік. Енді елдер бөліп жатыр, жиен ол былай, басқа адам, басқа. Бірақ сен ана қызыңды өзіңнің мүшең сияқты көрсең, өзіңнің екі қолың сияқты ұл да, қыз да. Оны шауып ала алмайсың. Сондықтан ана өсе келе екеуі мен егіздетіп бақтым. Екеуі бір үйдің баласы сияқты. Өзімен өзі тұрып, өзімен өзі садикке барғанша біз бақтық. Қолдарыңызда болды ғой осы бала, иә? Қолда болды. Жиенімізде болды. Содан оливье оққанда мұны бір ай кешіктіріп па? Енді қараңызшы апа, жиеніңіз де қолыңызда болды, өзіңіздің немереңіз де қолыңызда болды. Сіз екеуіне бірдей қарадыңыз ба? Бөлмей жармай, иә? Бірақ тегін бөлек үйретесіздер. Сенің жаңағы рулар басқа ғой енді. Сенің елің басқа, сенің елің басқа деп. Қызыңыздың тарапынан жиен деп атаған кезде бір ренжіп, бұл да сенің немерең ғой деген сияқты болған жоқ па ондай? Жоқ, біз өйтіп бөлген жоқпыз. Иә. Немере, немере. Енді бірақ өзінің несін бәрін біледі олар да. Жиен қолдама қазір? Жиен
әке шешесінің қолында оқып жатыр. Қолына бердіңіз. Иә. Ал каникул болғанда олар сразу ана бізге де айтады. Нағашы апама, нағашы атама қашан барамыз, қашан барамыз. Деп сіздерге келгісі сағынып тұрады екен. Жақсы. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ, иә. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Тыңдап тұрмыз. Иә, мен пікірімді білдірейін деген едім. Жалпы немерелерді бөлу дұрыс емес деп білем. Өйткені, мысалы, айтып жатамыз, геннің 70% анадан тарайды дейміз. Неге сол ғылыми тұрғыдан алған кезде, ал біз салт-дәстүрге салып, немере емес деп шығамыз. Мысалы, кейбір ұлдың немересіне қарағанда, қыздың немересі кейде көп жанашыр болып жатады, көп жағдайда көмек беріп жатады. Ол кезде немере бола қалады. Ал осындай жағдайға келген кезде жоқ немере емес деп қабылдаймыз. Сондықтан мен ойлаймын, жиен немере деген дұрыс деп. Жақсы. Қабылдай білу керек, қабылдау керек. Рахмет. Иә. Біздің енді студиямызда әнші Шахаризат Мырза отыр. Қош келдіңіз. Ата-әженің қолында өскен азамат. Ал сіз не дейсіз? Енді бұл жерде бір мәселе айтылмай тұр, шежіре мәселесі айтылмай тұр. Иә. Жалпы баланың жалпы тәрбие дейді, басқа дейді. Енді қазақтың бір мақалы бар. Е, Құдайым бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең шетінен ала бер дейді. Бір үйдің бес баласы бес түрлі өседі мысалы. Сондықтан да мен енді тәрбие жағын аса бір қатты мән бермеймін. Бала саналы болсын деп ойлаймыз. Бала ер жеткен кездегі мәселені қарастыру керек та. Шежіреге түскен кезде қыздан туған баланың есімі шежіреде жазылмайды. Иә. Сол кезде немере деп өсірген бала, ол да шежіреден менің үлесім бар деген оймен, сол кезде ол ер жеткен баланың көңіліне кірбің түспей ма деген нәрсені де қарастыру керек та. Сондықтан да немере деп қараған күннің өзінде қазір немере деп қарайтындар көп, ол рас. Бірақ мына кісілер немере деп қарап отыр, бірақ деген нәрсесін қосып, оның тегін, ата тегін, жағы жеті атасын бәрін үйретіп отыр, бала нағашым деп отыр. Енді білмеймін, оған ол жерге қандай даудамайдар. Сіздің өзіңіздің ұл қыздарыңыз бар? Иә, менің бір ұлым, бір қызым бар. Үлкен ұлым менің нағашыларымның қолында өскен. Алты жасына дейін нағашыларында болды. Алты айлығында алып кетті. Енді ол да біздің жағдайымызда осы кісілердің жағдайымен тең. Енді бауырындағы баласын қазіргі заманда бауырындағы баласын өз әке шешесі болсын, ата енесі болсын, бәрібір беру анаға ауыр тиеді. Сондықтан да ол кісілер менің жұртыма қарағанда, менің қайын жұртым бір 200 шақырым, 800 шақырым айырмашылық болды да. Енді анасы жиі көріп тұру үшін баланы нағашыларына бердік. Неткені менің әйелім де, өзім де ата жеңнің балаларымыз. Сол дәстүрді жалғастыру мақсатында біз ақылдастық, ол бір қажеттіліктен жұмыс жасайық басқа деген емес. Ата жеңнің тәрбиесінде болған бала бәрібір ол басқаша болады. Неге? Өйткені дәл осы жерден Шахаризат, біз сөзіңді бөлейік. Құрметті көрермен, Шахаризат Сейдахмет өзінің балаларын неге нағашыларының қолына берді? Қазір олар кімнің қолында тұрады? Жарнамадан кейін білеміз. Ұл өссе ұрпақ, қыз өссе өріс дейді. Иә, енді Шәке, сізден аяқтадық қой жаңа. Анонсыңызды жақсылап, жарнамаңызды жасады Нартай. Енді қалай не себеп болды бұл нағашыларына беруге? Нағашыларына беруіне енді жаңа айттым ғой, жағдайды түсіндірдім. Сондай себеппен нағашыларына барды. Бірақ енді ешқандай өзгеріс болған жоқ па балада? Жоқ, нағашысы кейде ренжиді. Барсам жаңағы қайын жұртыма барған кезде мына қыпшақ бүкіл керейді билеп бітті дейді да, енді ол жақта қыз жоқ, сосын ұлды бергенбіз бір жағынан. Менің жұртымда қыз баласы, сосын мен қызымды бердім, 40-нан шығарып алып кеттім. Соны анау бөрінің баласы бәрібір әр жаққа қарап ұлып тұрады екен дейді да, жаңағы аталарының аттарын сұраған кезде ешқашан көрмеген, ешқашан енді сирек қарым қатынаста болған өзінің атасын бірінші айтып тұрады дейді да, менің бірінші атам Жәмшиден дейді да, қалғаннан кейін барып бізді тізеді дейді да. Сол кезде кішкене көңілімізге келіп қалады, ол бәрібір қанша бала бақтық, қанша бала асырадық, мына баланың қанын мен түсінбедім дейді да. Ол сондықтан да қанмен келетін нәрсе, ол ар жағындағы түсініктен келетін нәрсе, ол баланың қаны. Бір жолата берген жоқсың ғой. Бір жолата берген жоқсың ғой балаң. Жоқ, енді асырап бағуға алды. Енді қазір қолымызда, мектепке барғаннан кейін қолымызға келді. Олар біздің қолымызға келді, мына баланың қабілеті, дарыны, несі жақсы екен, ауылдық төңіректе қалып қоймасын, қалаға апарып оқытыңдар деп қолымызға берген. Бірақ каникул бола ма, ол бәрібір сол жаққа барады, барған кезде сол төсекте рахаттанып тұрып ұйықтайды. Жа, осы Шәкең сөйлейді. Сол жақ дегеніміз қай жақ? Нағашы жақ. Нағашы жағына барған. Өзі ата әжесінен алыстап кеткен жоқ па сонда? Жоқ, ол мына жақта да жүр ғой. Ана жаққа қашан барып тұрады? Ол жаққа бір аптаға ғана барады. Әкешім осында, онда аптасына бір рет барып тұрады. Шәкең сөзінен шығады, иә, жаңа ағамыз айтып қалды ғой. Қазір
сондай бір тенденция, ажырасып келген, үйіне қайтып келген қыздардың балаларын өзінің атына аударып алу, мысалы. Одан осыған қалай қарайсыздар, сіздердің көзқарастарыңыз қалай, мен соны түсінгім келіп отыр, мысалы. Тегін білмей өседі ғой, тегін білмейді оны. Ол енді сонда кім, оның аты тегін болады, сонда қыз жақтының аты тегінменен кете ме? Енді өзінің фамилиясын аударып алғаннан кейін сол елдің тегі болып ауысады ғой енді. Талайын көрдік қой, тауып алды. Негізі осы дұрыс па, бұрыс па, аға? Өте бұрыс. Себеп. Бұрын қызды сүйегің шығады. Өз үйіңе кеттің деп. Қонақ үйде едің 15 жыл, 20 жыл. Енді өз үйіңе кеттің, сүйегің шығады, үйге кеттің деп жіберетін. Қазір ондайды ұмытты. Бұрын қазақтың мақалы бар. Ата-ана баланың пірі, күйеу әйелінің пірі. Күйеуің сенің пірің, не айтса айтқанын істейсің дейді, қазір әйелді көрмейсіз. Ол әйел есіп қызды ешқайсысы тәрбиеленбейді. Керісінше, бір әсеп қалса, қыз жетіп келсе, а, ішіме сыйған қызым сыртына да сияды. Келе қой, ажыраса қой дейді. Екінің бірі қазір. Сондайдан көріп отыр. Ең бірінші осы мына орта жастар әйелдер кінәлі. Ажырасудың көп себебі әйелдерге байланысты. Әйелдер білмеймін, сол үйдің сүйегін шығады деп отырса, олар келмес еді. Қазір сәл мына кішкентай проблема пайда болды ма, қазір жастар оны шешудің ең оңай жолы ажырасуды біліп алған. Жақсы, түсіндік. Енді бізге тақырыптан ауытқып кетпейік. Бізге хабарласып тұрған немере бар екен. Бүгінгі осы немере жиен деген тақырыпқа қатысты айтар ойы бар. Ассалаумағалейкум, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Осы тақырыпқа байланысты мен өз ойымды айтайын дегенім. Мен немере ретінде атамның сөзіне деген кішкене бір ренішімді айтайын дегенім. Бірде атамыз, бір тәтемізге, мына отырған қыздың баласы балдай тәтті анасы, мына отырған ұлдың баласы жылан оның анасы деп айтқан болатын. Содан кішкене реніш туындаған еді естіген тәтеміздің. Бірақ атам үшін негізі шынменде жиендер жақынырақ болды да, бізбен қарым-қатынасымыз сәл алыстау болатын. Бір көшенің бойында тұрсақ та, бір ауылда тұрсақ та. Сондай бір ыңғайсыз жағдайлар болады да, сондықтан да мүмкін мен нағашы атамды көрмегенін соң шығар, жиен мен нағашы атаның арасындағы қарым-қатынасты білмеймін. Рахмет, ішіңіз деген шығарып қалдыңыз ғой. Ата әже ал айтсаңыздар, ше не дейді әні? Айтады, менің ата әжем жиендерін жақсы көрді немереме қарағанда дейді. Бұл қалай болғаны? Енді анау. Сіздер де үйтіп жүрген жоқсыздар ма? Қыздың баласы ол жиен ғой. Нағашына. Қыздың көңіліне қарап кейде жақсы көріп атады ғой ата әже. Нағашына жиеннің 40 серкесі дейді, бөлінбеген еншісі болады. Ол жиен деген нағашына еркін кіреді, еркін сөйлей алады. Ол немереге қарағанда оны тіпті еркін ұстайды ғой нағашылары. Жиендерін еркін ұстайды. Ата, сіздердің жағдайларыңызда, иә, мысалы, сіздер қазір қолдарыңызда жиендер тұрады, солай ма? Қолдарыңызда тұрады жиендер. Бәрібір сіздерге жиендер жақын болып тұр, өз немерелеріңізге қарағанда. Бұл енді сол қызыңыздың сол ауылда тұрғаннан кейін, сіздерге бір ауыл жақындығы болғаннан кейін солай болып тұр ма? Әлде рухани жақындығы болғаннан кейін солай болып тұр ма? Не себеп болған? Рухани жағынан ғой негізінде, шындығында. Енді ол қызыңның баласы, ұлының баласы қандай айырмашылығы бар мысалы үшін? Қызың да өзің балаң, анау ұлыңның баласын ертеуін. Ана жиенімді, елім деген үмітін істейді ғой. Сондықтан оны ешқандай бөліп жарудың қажеті жоқ қой деп ойлаймын мен. Ақсақал, жаңа жиеніңіздің қолыңыздағы ата әжесі бар ма? Бар. Ол кісілерді сіздерге беріп қойды. Жиендер Алматыда тұрады ғой. Оларға да Алматыда тұрады. Олдарында тұрмайды. Сіз құдаңыз бәрін біледі деген ғой, үйде не болып жатқанын. Енді айтып отырмын ғой, бір үй болып кеткен құдамыз бәрі сырлас болып кетті. Енді мынау жалпы тек сақтау деген дүниені жаңа бастап қалдық қой. Енді расында тек сақтау, бұрынғылар текке өтте қатты қарайтын еді, жаңа жеті атасын білмегендер жетесіз, тағысын тағы дейміз. Енді осы тұста қазақ қоғамында әуелден бар бір құбылыс бар тұғын, ол мынау өз ата әжесінің жаңа немересін анау нағашылардың кішкене қызғанатыны болған. Біздің де біраз таныстарымыз болған, нағашы ата әже деп айт сен, ата әжем деп айтушы болма оларды деп. Мінекей сондай бір көрерменіміз Шахрзаттың қасына жаңа тып тыныш келіп жайғаса қалды. Құрметті Гүлжайна ханым, қош келдіңіз. Ал енді сіз айтасыз, менің ата әжем мені нағашыларымнан қызғанған дейсіз. Оны қайдан аңғарып қалып жүрсіз? Мен негізі ата мен әжемнің қызымын, яғни үлкен ұлының тұңғыш немересімін. Сондықтан мені өз қыздары деп меншіктеп алған. Ата әжеммен, нағаш әжеммен өз ата әжем бір ауылда тұрады, қалаға қарасты. Сонда кішкентайымнан мен ауылға барған кезде нағаш әжем жолдың бірінші бөлігінде, онан кейінгі өз әжем тұрады. Сонда амандасуға кіріп шығып, сәл уақыт бөлсем, сонда өз ата әжем мені қызғанып қалатын. Бірінші, неге ол үйге соқтың?
жаңағы ол үйде көп бар ма деген сияқты бір жақсы көргендіктен деп ойлаймын мен оның бір жаман түсі жоқ деп. Әліге дейін ұлдың баласын бөлектеп тұрады. Бұл өзіміздің баламыз, өз жағымыз деген секілді нағашы жаққа сәл салқындау болған. Қазір енді қазір қалай араласасыз? Бәрі жақсы, нағашы жақ, нағашы орнымен, бірақ дегенмен анау өз жұртым деген 80% жүрегімде тұрады, анау менің өз жұртым, өз ата-әжем деген сияқты. Нағашы жағымда өзінің ұлдарының балаларын олар бөлекше. Жоқ, екі жақты бөлмейді негізі. Бірақ білмеймін, біздің қыз деп мені меншіктеп алғаннан кейін бәлкім солай ойлайтын шығармын. Енді бұл жердегі мәселе анау қазақтың сөзі бар ғой, төркін жақын қыздың төсегі жиналмас деген. Бұл жердегі басты мәселе осы қыздардың төркінге көп шапқылауы. Сіз айттыңыз ғой, үйдегі жеңгеміз 200 км жерде болғасын бердік баланы деп. Енді менің әйелімнің бір қасиеті аяғы ауыр болып үйіне бармайды, Нартай. 9 ай 9 күн үйіне бармайды аяғы ауыр болса. Мен әкешемнің алдында қарным шартып жүрмеймін деп. Сол қасиетіне қарап мен басқасын бәрін кешіре беремін. Сен де ата жеңнің қолында болдың ғой. Мен әкемнің әкесінің шешесінің бауырында болдым. Ол кісілер сені нағашыларына қызғанбайтын ба еді жаңа біздің Гүлжайна сияқты? Әрине қызғанады ғой. Мен өзімнің шешемнің нағашыларымен енді шешем қарап отырса көңіліне келмесін. Көп араласқан жоқпын. Осы бірақ енді әжем 3 жасына дейін ғана бауырында болған, бірақ енді әкең өлсе де көзің көргендер өлмесін дейді ғой. Сол күніге таңертең кешке әбетте жаңағы көрші әжемнің көзін көрген кемпірлер қалтасына құрты мен кәмпитін салып күніге кеп кім баласың, кім баласың үнемі сұрап кетіп отырады. Одан кейін тойға барсақ та әкемнің әкесінің жоғары отырамын да мен, өйткені сол кісінің шешесінің баласымын да. Былайша айтқанда менің әкемнің шешесінің өзі бір ауылға концертке барып, енді немереңізге бата беріңіз десе жаңағы апам ғой шығып, жоқ бұл менің немерем емес қайным дейді да. Сондай бір қатты соғып қалған кісілер де, оның қасында нағашылардан қызғану деген ол жай нәрсе де. Негізі осының да бір мәні бар ғой, мағынасы бар. Жаңа кімнің баласы деп қарасаңыз, ауылда ақсақалдар болсын, апалар үнемі сұрап жатады, кімнің баласысың, кімнің баласысың, қай елсің, мұның да бір мәні мағынасы бар. Енді бұл жерде айта кетейін дегенім, мен көп түсінгенім, көп ата әже қателікпен жұмыс жасайды немеремен. Мысалы мына тұрған не деп сұраса, балаңыз оған жауап бермейсіз. Құш өзің білесің, басқа телефон шұқылап кетеміз анау мынау. Ал енді ол бала атасынан сұрасыншы, ата мынау не? Ол түсіндіреді. Мынау мақтадан пайда болған, ол мақта неге ерінбейді да? Сол үшін баланың ой өрісі әлдеқайда кеңірек болып өседі. Сол себептен мен екі баламды жаңағы фундаментін, жаңағы іргетасын ата әжесінің тәрбиесінде қаласын деп екі баламды бірден сол шешесі де соны көргеннен кейін, мен де соны көргеннен кейін біз сондай шешім қабылдап екеуі екі жаққа келдік. Бәрекелді. Расында да, құрметті көрермен, қағазға жазылмаған, ешқандай формулаға түспеген қазақтың тек дейтін тылсым бір дүниесі ғой. Рахмет енді әңгімелеріңізге. Қазір бізде жарнама, одан соң жалғастыратын боламыз. Жігіттің үш жұрты болады. Солардың ішіндегі ең сыйлысы нағашылар. Әр қазақ анасының туысын ең жанашыр жақынына балап, қатты құрметтеген. Бірақ оларды өз жұртына жатқызбайды. Нағашылар да солай. Қыздан туған баланы немере емес, жиен дейді. Жиен қаншалықты үлкен болсын нағашыдан, ол жиен ағасы деп айтуы мүмкін. Жиен, бірақ жиен немересі деген қазіргі соңғы уақытта терминдер шығып жүр, ол негізі дұрыс емес. Жиен ағам деп айтады, яғни нағашыдан үлкен болса да. Бірақ та жиеннің орны ол бөлек. Яғни қыздан туған ол, яғни өз ұрпағының емес, өз ұрпағының жалғасы емес дегенді мағынасы. Бірақ бұл қазақ қыздың баласын құрметтемеді деген сөз емес. Мәселен, ел ішіндегі жиен тұрғанның қолы қалтырайды. Жиен мыңнан үлкен сынды мәтелдер осы сөзімізге дәлел. Сондай-ақ нағашы мен жиен арасында әдемі әзіл қалжың да жүрген. Қыз баласының еркелігін көтеру нағашыға міндет саналады. Нағашының бөліп берген еншілігін, яғни жиен құрығын, ол жиен өзі келіп алып кетіп ұнатқан нәрсесін оған ешқандай нағашы жоқ, бұны саған бермеймін немесе алмайсың деген тыйымдар салынбаған. Ол яғни жиенді құрметтеу, жиенмен құрметтеу, сонымен қатар ол жаңағы өзің берген қызын немесе апасын құрметтеу. Бұл салт кей жерде қырық серкеш деп аталады. Негізінен нағашылы жиеннің бауырмалдығын арттыратын дәстүр. Ал жиенді немере санамаудың басты себебі шежіренің ер адамнан тарауы. Алайда тарихымызда қыздан тараған рулар да бар. Қыпшақта апай бөрі деген мысалы бар. Ол да яғни бөрі деген айтады да, жаңағы күйеу баласы дей ма, апай деген сол жаңағы келіп апайдың қызына үйленіп, яғни содан жаңағы күйеу баладан тарап кеткен жаңағы апайдың бір үлкен кісі, жаңағы соның баласынан сол апай бөрі деген солай тараған дейді. Сонымен қатар найманның ішінде қызай деген ру бар, мұрын деген ру бар, ол да аналықтан тараған. Сонымен мына керейдің ішінде де абақ керей дейді, абақ керей де мысалы аналықтан тараған рулар болып есептеледі. Сонымен қатар мынау енді арғында да бізде тарақты дейміз, ноқта баласы дейміз, көбінесе айтады арғын жиеннен деп, яғни тарақты жаңағы арғынның ішінде
кей қосылмалы ру дейді. Онда енді әрбір мынау үлкен рулардың ішінде бар, кездеседі. Найман ішіндегі бай жігіттің де тарихы осыған ұқсас. Ол қарагерей Байыс Батырдың қызы Мақтаран туады. Әкесі Тоқтар Қожа мен бауыры Жан жігіт еліне қайтқанда анасын қимай нағашы жұртында қалып қойған деген аңыз бар. Яғни тарихта жиенді де бауырына басып енші берген кездер болған. Бірақ бұл қыз баласын немере қатарына қосса деген сөз емес. Я ардақты көрермен, енді жиен немере дегеннің ара жігін ажыратуды тағы да ары қарай жалғастырамыз. Жаңа енді біз жалпы қазақта жиен дейміз қыздың баласын, одан туған баланы жиен шар дейміз. Арғы жағын көбіміз білмей жатамыз. Енді одан кейінгі балалар не деп атайды? Ойбой, жа немере басқа деп кете бере ме деп. Мен сіздерге айта кетейін, Әбіқай бидің баласы Ахметхан шешенің аузынан қалған сөз бар екен, былай дейді. Жиен шар дейді. Одан туған бала, жиеннен туған бала жиен шар. Оның баласы көген шар, оның баласы деген шар, оның баласы жүре жат, оның баласы туа жат деп кете береді екен. Қазақтың тегінің түбіне жетіп болмайсың ғой. Енді біздің келесі қонағымыз келіп отыр. Тап осы жердегі әңгімеге қатысты айтарым бар дейді. Аружан ханым нағашысының қолында өскен сол жаққа жақын екен өзінің ата жесінен көрі. Қош келдіңіз Аружан ханым. Келіңіз. Ақызаттың қасына жайғаса қойыңыз. Қолыңызға микрофонды ала қойыңыз. Баршаларыңызға қайырлы күн. Ал қайырлы күн. Жаңадан бері есіп келіп жатырмын, осы немере жиенде бөліп жарғанды. Бірақ өз басым мен 5 жасынан бастап нағашы апамның қолында өсіп келе жатырмын, яғни мамамның анасы. Мен бірақ оны ешқашан нағашы апа немесе апа деп атап көрмегем. Дәу апа деп атап кеткем. Кішкентайымнан келе жатқан ол бір дағды сияқты. Жалпы мен ол апам менің ешқашан мені бөліп жармаған, яғни қыздың баласынансың немесе ұлдың баласынансың деп тұмсықтыға шоқтырмай, қанаттыға қақтырмай келе жатыр осы күнге дейін. Және де осы күнге дейін мен оның қасынан бір елі ажырамағанмын. Мектепке де апарып алып келді, мен тәрбиелеп өсірді, осы күнге дейін жеткізді. Жалпы мен қазір ЕНО-дың студентімін. Сонымен қатар менің қазіргі таңда өз туған бауырым бар, інім. Яғни оның да туғаннан бастап менің нағашы апам қолына алып, яғни бауырына басып өсіріп келе жатыр. Қазіргі таңда ол біздің екінші анамызда. Сонымен қатар біз Астана қаласында осы нағашы апаммен бірге өмір сүріп келе жатырмыз. Сәл сабыр етіңіз, иә? Иә. Өз ата-әжеңіз қайда? Туған апам бар, мен оны жан апа деп атаймын. Ол кісі қайда? Ол кісі қазір ауылда. Өзінің немерелері бар. Сіз нағашылар жаққа кетіп қалдыңыздар, өзіңізде, ініңізде? Білмеймін өзім. Кішкентайымнан сол дәу апама қатты бауыр басып кеттім, соларға жақын болдым. Апарып тастады ма сізді? Жоқ, апарған жоқ. Апам бізбен бірге тұрды. Мен ата-анамның қолында болдым, апам бізбен бірге тұрды. Яғни біз өстірді. Бірақ ал туған апам, яғни жаңа апамның, оның қазір өзінің балалары, немерелері бар. Ол соның қолында, кіші баласының қолында, яғни. Екеуіне де жақын, мен екеуі де маған жақын, бірақ бәрібір мені нағашыларыма қарай тартып тұрады. Яғни нағашы кім өзі? Әкеңіз жаққа тартпайды, маяққа тартып тұрады. Иә, анам жаққа қарай тартып отырады. Бала отырса әңгіме мүлдем басқаша болады. Жоқ, менің інім де менің апама жақын, екінші анамыздай болып кеткен. Жоқ, баланы кім өсірсе соған жақын болмайды. Сіз қанша жастасыз? Мен қазіргі таңда 18 жастамын. 18? Иә. Ендердің тұрмысқа шыққаннан кейін жақсы бұйырып балалы болса, әкешіңіз жаққа бересіз бе? Жоқ, мен баламды өзім бағам. Өзің ба? Ата жеге бермейсіз бе? Жоқ, өзім бағам. Сұрасашы. Жоқ, өзім бағам. Микрофонды алыңыз. Я, жеті атабамды бәрін білем. Я, әкем жағын бәрін білем. Ата тегімді бәрін білемін дейді ата. Білем, білем деп отыр, бірақ баламды өзім бағам, ешкімге бермеймін дейді. Бұл сенбеушілік пе ата жеңізге деген? Жоқ, жоқ, жоқ. Немесе ата енеңізге деген болашақ? Жоқ, ол сенбеушіліктен бөлек, өз баламды өзім ғана бақтым келеді. Өзіңіз ғана бақтыңыз келеді, иә? Сіз тұрмысқа шығыңыз бірінші. Мен өз баламды өзім бақтым келеді деп, енеңіз күйеуіңізді алып кетті. Жақсы енді, естіп отырсың мінекей, құрметті ағалар, этнограф мырза отыр. Енді не дейсіздер мінекей, мен нағашы жаққа жақынмын дейді, өз ата жемнен көрі дейді. Енді бұл кісілердің тұрмысқа шығып той жасаса да нағашы жақ басымырақ болып тұратыны анық болып тұр. Мен өз туғандарымды жақсы көремін, өз туған бауырларым. Екеуін таразыға қойсаң, бірақ нағашы жақ басып кете ме? Иә. Енді олар өсіріп тұр ғой аға, көрдіңіз ба? Отырардың, Мұқташ Жұбановтың атақты отырардың күйреу туралы поэмасында қараша сатқын болды, бұл қалай сатқын болды деген жауап айтады ғой. Бұл нағашы жағында өсіп еді дейді, басқа себеп жоқ дейді. Көрдіңіз бе? Жоқ, енді ондай өте аса сілтеуге болмайды. 18-ге дейін баққандыкі, 18-ден кейін тапқандыкі дейді ғой. 18-ге енді толыпты бала. Біз жалпы осындай бағдарламаны жасағанда бір дауласайық деп осындай бір халықтың ішіндегі бір дүниені бір-бірімен былықтыру үшін емес, бір салиқалы дүние айту керек қой. Халық тыңдап отыр, тыңдаған тыңдайды деген сияқты. Жалпы бала деген нәрсе бұл бір ойнап тұрған нәрсе ғой. Кім жақын тартатын болса, соған қарай риск бірден ауа кетеді. Соған жақын тартады. Мына қарындасымызды айналайын, мысалы, мамасы көп жиі өзінің ата-анасына баратын шығар, сосын көбірек басынан сипайтын шығар. Содан кейін солай қарай жақын болуы мүмкін. Сондықтан да
жалпы бұл жерде дауласып айтатын дүние емес. Мамаңа да, папаңа да, кім жаққа да жақын болсаң да, жалпы өзіңнің тегіңді білу керек. Сосын сол арқылы ертең сен немерем емес деп отырған жоқ, ол жиен деп айтса да жақын тартып өреді. Бірақ та өзіңнің ата тегіңді білу керек. Ол әлгі кім өсірсе де, кім бақса да. Дәу апаң сені кім деп айтады? Мені ма? Қызым деп айтады. Жиен деп айтпай ма? Сөйтіп айтпайды. Негізі мен осы былайша айтқанда, мен осы күнге дейін былай жиен немере дегенді былай бөліп келгенді білген емесім, бірақ маған айтпаған. Өзім осы күнге дейін қанша көрем, нағашы жағы көбіне былай анасы қызына жанашып тұрады ғой, әрдайым соған көмектесіп тұрады баласына қарағанда. Осы күнге дейін қанша байқадым, осы көршілерім де болды, барлығын нағашы апалары осы немерелеріне қызын баласына жақсы. Жиен деген нәрсені кет армен тұр деген сияқты бір мағынада қабылдайды да халық. А немере деген өзімдікі деген сияқты қабылдайды. Сондықтан да ол жиен мен немеренің екеуінің салмағы бірдей екендігін, тек анау немере деген ол ұлдан тарап тұрған, біздің болашақ ұрпақты тарататындығын, аталық рудың екенін. Ал енді қазір көбінесе біз жиен біз оны да қыздан тарау керек деп жаңада сұрақ қойып жатқан қарындасымыз, онда тіпті алмаған дүниесі қалмады ғой. Өзі материалхат қып алсын да деп қазір қоғамда. Жақсы, енді мына ол деп отырмыз ғой, туыстар деп отырмыз. Жаңа біздің кейіпкерлермен бірге мына жігіт шықты ортамызға. Енді бұл аға апамның немересі. Енді бұл жігіттің жеті атасын тақылдатып тұрып айтты. Тегін біледі, одан бөлек өнерде бойынан тамып тұр екен. Енді қанекей, сен бір бізге өнерің бар екенін көрсететін, дайындап келген дүниең бар екен, қанекей, ата әжеңнің мерейістен болып қалсын. Мұқағали Мақатаевтың өлеңі: мен қарапайым қарттар сүйем. Мен қарапайым қарттарды сүйем, не деген кермеді. Не біледі осы жұрт, не біледі. Бабалардың баласы қариялар сиреп бара жатқандай көрінеді. Сақалыңнан айналдым қарт бабалар, ұрпаңа не айтасың арттағалар. Отыры шежелер қалдырыңдар, қанекей нелерің бар салт қажырар. Қанекей нелерің бар аталарым, ұрпаңа ұран қып апарамын. Сенімдеріңді ақтаймын, ақтаймын да сендердің мұрагерің атанамын. Осылай деп қарттардан қалап келем. Қалап келем, өнеге өсиетін санап көрем. Санап көрем, тоймаймын, сұранамын. Себебі мен де бір күні жауап берем. Қарттар бізді тастайды ау, күйінемін. Ой, өмір-ай, не қылған қиын едің. Сондықтан да садақ боп елемін. Сауыт болам, тек қана киіне біл. Бәрекелді. Ал енді кім үйретті бұл өлеңді? Қай жақ үйретті? Нағашы атамыз ба, өз атамыз ба, қайсы? Өз жағым. Бәрекелді, жақсы. Ата жең үйретті ғой өзің. Өзімнің атам үйретті деп отыр екен. Ардақты ағайын, бізде қазір жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар, жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Міне, ардақты ағайын, өздеріңіз көріп отырсыздар. Біз бүгін немере, жиен екеуінің ара жігін ажыратып, біраз талқылау жасап жатырмыз, иә? Сіздің бір қоям деген сауалыңыз болды. Жиеннің назары күшті дейді. Енді міне, назары күшті жиен келіп отыр, нағашына арқа сүйейтін. Қандай сауал қояйын деп едім? Енді осы балам анау нағашы ата апасы тәрбиелеген екен. Иә. Мына жаңа өзің айттың ғой қарағым. Мына баламды өзім бағып, өзім тәрбиелеймін деп. Осы ой не себепті туды деп ойлаймын. Әлде нағашы апаң, атаң, өзің атаң тәрбиелегенде бір кемшілігі болды ма? Әттеген-ай, осы әкем анам тәрбиелесе мынандай болатын едім, мынандай болып қалған май деген өкініш болды ма, соған жауап беріңіз. Ата, өзіңіздің қыжылыңызды айтып отқан жоқсыз ба? Жоқ, баламды сұрағаным ғой, не үшін деп. Ата әжең тәрбиесі неге қорқасың дейді ғой енді. Жоқ, мен қорықпаймын, және де ешқандай өкінішім де жоқ. Мәру бермеймін дейсің бала. Бірақ қазір айтады ғой, типа бірінші бала бұл ата ененің баласы деп. Иә. Сондықтан да қазір көбісі балаларын тастап кетеді да. Мысалға ата-анасына береді де, өздері жүреді жұмыс деп, мен айтам келмейді, өз баламды өзім тәрбиелеп өсірдім. Жақсы, сен ертең бір тұрмысқа шықтың, иә? Қазақтың жігітіне. Жаңағы балаң дүниеге келді. Қатыннан шыққаннан кейінше қазақтың атажы сияқты бір атажы келеді. Ал аружан, айналайын, жаңағы күйеу балаң атын айтады. Мына баламыз бауырымызға басайық, мына қазақтың салты ғой дейді. Не дейсің сонда? Жоқ, мен өзім бағам деймін. Келмей қоясың ба? Жоқ. Жақсы, енді мынау нағашы жиен деп жатырмыз ғой, құрметті ағайындар. Мынау дәл осы жерде, дәл осы тақырыпта жалпы мақала жазса да, біреулер бір қысқа жаңағы түсініктеме жазса да, үнемі мысалға келтіретін Мағжан Жұмабаев атамыздың нағашыларға деген өлеңі бар екен. Сонда былай деп келеді: жиеніңіз Қажы Жұмабай әкем де, одан туған Нұрмағамбет бекен де, сол екеуден 7-8 біз бармыз. Бәрі жиен, бәрі сізге бөтен бе? Бәрі жиен, бәрі сіздің қаныңыз, бәрі сіздің шашқан тұқым тарыңыз. Дей келе
жиенмен немерені аса бір бөлудің қажеті жоғын айтады. Жақсы, енді құрметті ағалар, жаңа айттық, ұлды жаңағы қыздың әкешесі асырап алса, одан ұрпақ тарап атса, жаңағы шата туу мүмкін басқа деп атырмыз. Ал енді қызды бауырына басып алса, одан бір қандай тұқымдық тұрғыда қауіп келуі мүмкін біздің қоғамға? Мен айтатын болсам, енді бұл рулық жағынан тағы да қыз бала да ол елдің жұрты ғой. Мысалы, бұл бала өзінің руын білмейтін болса, тағы да бір өзінің ағасына тұрмысқа шығуы мүмкін ғой. Ол міндетті түрде ол сақталу керек. Ол бүкіл біздің ылғи айтып жатырмыз, отбасы институты деген бүкіл қалыптасқан бір жүйе. Оның бір шат сәл шетіне кемшім түсетін болса, оның барлығы жойыла береді ақырын-ақырын. Сондықтан да сол қалпында осы ата-бабамыздан бізге жеткен соны сол қалпында келесі ұрпаққа беруіміз керек. Соны сақтау арқылы біз осы күнгі таза генімізді мықты қазақты мақтаймыз ғой. Сондықтан да соны сақтауымыз керек. Ол еш уақытта әлгі өзіміз бұрмалап алуға ешқандай құқымыз жоқ деп ойлаймын. Аға, жақсы. Иә, сұлам ғұламырзақ қосылам. Себебі жаңа мен қарашаны мысал келтірген кезде Мұхтар Шахановтың өлеңіндегі бұл кісі ол тым не ғой, андай аты шыққан тым не ғой деді да дұрыс емес қой деп, бірақ Мұхтар Шахановтың жазғандағы ойы біз салт дәстүрімізді бұзсақ соған апарып соғуы мүмкін түптің түбінде деп айтып отыр ғой. Сондықтан біз осының бәрі, осы әңгіме болып отырғанның өзі біздің қазақтың бұрынғы жөн жоралы жосықтан ауып кетіп жатқандығымыздың салдары. Егер бұрынғымыз келетсек, ешқандай мәселе тумас еді. Біз соны барынша қалыптасқан керемет институты, олай айтқан отбасы институтын осыны шамамыздың келгенше бұзбауға тырысуымыз керек. Қазір әркім өзі білетін заман болды. Бәрі өз мүмкіндігімен жүреді, ешкім қадалып тұрған жоқ. Біз ақсақалдарды көрдік, бәрі қадалып отыратын. Қазір ешкім ақсақал деген жоқ қазір. Қадағалап отырған, сізге барса сіз айтасыз, маған мен айтамын, ісіңіз болмасын, мен өз шаруам дейміз. Көрдіңіз бе? Осындай да көп, осындай келеңсіз нәрсе бар. Аға, сіздің айтып отырғаныңыз бұл мүлдем талқыланбайтын және талқылауға болмайтын нәрсе. Біздің ата-бабаларымыздың ешқайсысы ақымақ болған жоқ, олар сол жолмен жүрді. Біз де сол жолмен жүріп, ешқандай жаңалық енгізбей ақ қояйық деп айтып отырсыз ғой, мен сізбен келісемін. Ал енді былай болса жақсы, енді мына мәселеге келейік. Жаңағы қыз бен ұлдың әке-шешесі, қыздың әке-шешесінің екі қызы бар дейік. Жақсы, сіздер енді бір қызын алдыңыздар, бір қызын тағы бір жақ алды. Жаңағы кісілерде ұл жоқ мүлдем. Ол кісілер өмірден өтсе бітті, сонымен ұрпақ үзіледі. Сондай жағдайда қыздың баласын бауырына басуға сұрасашы, өз баламыздай өсіріп, ары қарай біздің руымызбен, біздің тегімізбен ұрпақ өрбітілсе. Оны ойға қарасақ болады. Мысалы, сюжетте байқадыңыздар ғой, тарихта да бірдей рулар тараған сондай қыздарда. Сол үшін жаңа не айтып кетті ғой, әлгі біз мысалы үшін Байжігіт деген ел боламыз. Мынау Мақта деген апайымыз шешемізден туып, соның руға сіңісіп кеткенбіз ғой. Егер оның жалғыз жасында ұрпақ тарататын мүмкіндігі болмай қалып, қызын баласын асырап алып, өзінің баласындай қылып асыраса, онда неге болмасқа ол? Болады ғой. Ата-текін жаздырады. Ата-текін жаздырып, ол қыздың баласы не, ұлдың баласы не ол енді? Ал жақсы, тетке жаздырғанмен, төлқұжатта жазылғанмен қана ауыспайды. Ертең ол сіз жаңағы анау әйел адамға нағашы жағына жазылады, кейін ол мен тегім басқа екен деп жүреді де, мына жақтағы өзінің бауыр қарындасымен басқамен отбасын құрықпаса ше. Фамилия мен руды шатастырмайды шығар енді. Оған не істейміз? Енді ол өзінің тегін берсе деп отыр ғой, бұл кісі тегін де түгел емес пе? Ол ата тегін жасырмау керек қой, оны балаңды асырап алған соң оны ата тегін түсіндіріп айтқан, өйткені қандық тазалық дейді ғой. Ол ата тегін пендешілік болсаң қызғанып айтпай қоюы да мүмкін. Бірақ ол кейін өзіне күнә болады ғой. Ол ата тегін айтқан дұрыс қой. Көктастың өзіне өзінің руы жазылады. Шығарғанда ата әкесін өзінің туған әкесімен шығарады. Ол қанша сен енді ол дұрыс, оның негізінде өзінің ата тегін түсіндіру үлкен дұрыс қой енді. Қазір ата тегі түгілі әкесін танымайтын балалар өсіп келеді. Өзінің қарындасын үйленіп қоюы мүмкін. Ода болуы мүмкін міне. Сол жағынан қарасақ ол ана асырап алды ғой енді, өзінің баласы ғой, бірақ енді ата тегін түсіндірген дұрыс қой енді. Алдында адамгершілігінің алдында да. Жақсы, түсінікті. Сіздің айтар ойыңыз бар сияқты, микрофон ұсынсақ иә сізге мүмкіндік болса. Микрофон ұсынайық көрерменімізге. Маған бере салыңыз. Ал айта беріңіз. Құрметті Аружан қарындасым, енді сіз жаңа айтып отырсыз, мен өз баламды өзім бағам деп. Енді сізді дүниеге әкеген анаңыз, әкеңіз асыраған. Ал
енді қараңыз енді, сізге бала, сізді асырады, сіз оған сенбей тұрсыз, наверное, да? Өз балаңыз. Сізде сұраса ол кісілер, мен бағам бірінші баламды. Ол кісі бермеймін деп айтты ғой. Бермеймін деп. Енді бұл жерде былай ғой. Кешірім өтінемін, сіздің сұрағыңызды мен қойып тастадым жаңа. Онда былай мен сізге бір нәрсе айтайын да, біз өзіміз атаның қолында өстік, ата-апамның қолында өстік. Біз өз жұртың жиен, немере деген бәрін Аллаға шүкір білеміз. Не ғұрлым, әже мен атаның қолында өскен бала, әке мен әкенің қолында көп біледі. Себебі? Себебі. Өйткені ата әже бәрін айтып отырады. Тәрбиенінде айтып отырады. Ал әке шешенің көбінесе уақыты жоқ оның балаға айтатын. Сабаққа барып келді ма, болды. Әйтеуір жүр ма, жүр. Қарын ашпай ма, тамақ бәрін жазады. Бірақ ақыл айтатын нәрселері ол әке шешеге қарағанда ақ жаулықты аналарымыз бен ақсақалды қарияларымыз көп айтады. Рахмет. Ол кісілер бос әже. Дұрыс айтасыз иә. Қазір иә, айта беріңіз. Айтыңыз. Айтайын. Негізі бірінші ғана емес, бірінші алғашы тіпті 2-3 баланы бұрын қазақ ата әже алса не үшін алды? Алдын сұрақ қояйық. Өйткені ата әже олар жас болған. Иә. Yeah. Бала өсірді. Бірақ олар өздерінің балаларын өздері балам бала болып жөнді өсіре алмады. Қазіргі ол кезде бұрында енді ата әжеге келген кезде енді бала дейді, бала. Бала балдан тәтті, немере жаннан тәтті дейді. Ол енді баяғы беріп үлгере алмаған бойындағы шығарғысы келеді. Қатесін өзін жіберіп алған қателерін, олықтарының орнын толтырса, немереге соның бәрін бергісі келеді. Айналайын қызым, сенің жаңағы дұрыс, бала сен тұрдың, ешкім қарсы жоқ. Бірақ ана кісілер біздің әке шешелеріміз бізді әлдеқайда артық тәрбиелеп шығарады. Өмір көрген ғой, өйткені аружан енді өз шеше жатар. Мына жақсы, енді түсіндік, біз бәріміз түсіндік бір нәрсені. Немере ұлдан жиен, қыздан жиенді бақсаң бақ, бірақ бәрібір ол сенікі болмайды деген мәселе. Жақсы, оны түсіндік, енді бұл талқыланбайтын аксиома екенін білдік. Енді жаңа біз жиен мен ағаштың ортасындағы сөзді айта келе тек 40 серкешпен шектеліп қалып жатырмыз ғой. Енді одан бөлекте тағы бір тамаша дүниелер бар. Осы нағашы мен жиеннің арасында туысқан, ол нағашы мен жиеннің қалжыңы деген дүние бар, иә. Мәселен, мен сіздерге бір мысал оқып берейін. Мына Жазушылар одағының үйінде дейді, ақын Еранбек Оразбаев, білетін шығарсыздар, сол кісі жанынан сәлем беріп өте берген өзінің жиені Баянғали Әлімжановқа, драматург, ақын, сатирик, сол кісіге айтады ғой, ой жаман жиен деп айтады дейді, өтіп бара жатса. Сөйтсе Баянғали ағамыз ұрылып нағашыма тартқам депті. Ана кісі күтіп отырып нағашысы ренжіп отқан ғой, қайтып өтіп жатса Баянғали ағамыз қарап, ей жақсы жиен десе, ана кісі қарап, әкеме тартқам деп айтады дейді. Сол секілді ғой енді. Жалпы 40 серкеш дедік, этнографтан сұрағым келіп отыр. Бұдан бөлек нағашы мен жиеннің арасында тағы қандай біз білмейтін, қағазға түспеген қандай қарым қатынас бар? Болашақ ұрпаққа ескерте кететін, айта кететін, жаңа кішкентай ініміз өлең оққанда айтты ғой, қариялар нең бар бізге айтатын, жеткізе кетейін болашаққа деп. Сол айтпақшы, көрерменге айтатын, бүгінгі заманауи қоғамның адамдарына айтатын жиен мен нағашының арасында тағы қандай бір керемет қарым қатынас бар? Енді оны індете зерттеген адам емеспіз, бірақ та жалпы мынау жиен құрық дегенді де айтып жатыр. Бұл әлгі екі ортадағы сыйласымдылық, жаңағы қалжыңды да айтып жатырмыз. Бұл жиеннің өзі қыздан туғанмен де ер жігіттің жуан тамыры нағашына тартады дейді ғой. Жаңағы әлгі ген жөнінде айтып жатқан, оны қазақ баяғыдан мойындап тастаған. Әлгі сондықтан да әлгі әлпештеп аялаған анашымды мен өзім жақсы көрем, нағашым деген сияқты анасын жақсы көргеннен кейін өзі анасы арқылы кез келген ер азамат өзі анасын жақсы көреді ғой, өзі былай табиғи заңдылық, қыз бала әкесіне жақын болады деген сияқты. Сол сияқты осы жиеннің нағашысына жақындығы өзі қазақ қоғамында көп кездеседі. Сондықтан анау қалжың дәстүрінде болсын, жалпы ол арқа сүйгенде де қалжыңдасқан кезде де осының барлығы, әлгі мен 40 серкешті айтып жатқаным да сол, бұл болашақта азамат болып кету үшін сол әлгі туғанынан гөрі сол нағашы жұртына арқа сүйей отырып болашақта адам болу үшін осы көмекті сол жағынан жасап жатады. Әлгі өзің дұрыс айтып жатсың, нағашымыздан осылай 40 серкештің несін алдық деп. Қазақ жиендік жасау деген дүние бар. Мұны да қазір біз тонын кері қарай айналдырып, біреуден бір нәрсе ұрлап алуды, біреудің бір нәрсе тиесілі дүниесін алып алу жиендік жасау деп айналдырып алды. Тіркестің мағынасы өзгерді. Сөйтіп жиеннің өзін жек көрініштігіп жүрдік. Иә, иә. Ол жиендік қайақта? Жақсы, тек қана микрофонға сөйлейміз, иә, мүмкіндік болса айта беріңіз. Жиендік қайақта жасалатын? Жиендік нағашы жағы иә нашарлық қылса, иә біліп тұрып нағашының жолын істемесе, сол кезде барып алып кетеді, артымен алып кетеді. Мен үлкен қайындағам несін нағашысын бермейді деп үйіне өртеп кеткен деші. Өртеп кетті, мұзық бала болған, өртеп кетті, үндемайды оған. Әрнесе өз жолымен. Екінші, қазақ айтады, жиен зордан, нағашы қордан дейді.
екеу қарата отырғанда жеңге нағашы жолын беріп отырады, көтеріп. Көріңіз бе? Үшінші, Абайға, Абайдың кезінде Абай атамыздың оқысы Өрінбек деген бір кісіні әлпештеп қасына отырады екен. Өзі таз екен Өрінбек. Таз болса да, тазды жұрт намыстанбайды. Сон бір күні бір жиында Өрінбек Абайға, Абайға қарап, сенің аталарың шығайсы екі ауыз сөзінің басын құрай алмайтын еді, сен қайдан ақымақ шықтың депті. Не деген сөз? Жұрттың бәрі демей қалады. Сонда дұрыс екен депті. Ер адам ұлы нағашыларын тарта береді, мен Айдос атама тартқан депті. Сонда Ырғызбай өстікбай оның ар жағынан барып, бесінші атасы Айдосты ақтақ болған екен. Дұрыс ба? Ер адам арғы қан қуалап кете береді. Ол дәл осы нағашы емес, ол төртінші бесінші атаға тартуы мүмкін. Қазақтың қанының тазалығы бұл енді. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Телефон тұтқасын көтерсек. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Алло. Алло. Сәлематсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Нартайымыз ба? Саламатсыз ба? Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Мира ханым бар. Сізге ғана хабарласып тұр бұл кісі. Айта беріңіз. Иә. Мен сұрақ қояйын дегенмін. Біздің үйде үш қызбыз да. Ол ата-анамның ұлы болған, бірақ дүниеден озған, ол бір ұл бізде болған. Енді біздің балаларымызды папа-мамамыз немере деп өсіріп жатыр, жиен деген сөзімен естіген жоқпын ауыздарынан. Сол мәселені түсінбей тұрмын да мен. Иә. Ағаларыма қояр сұрағым ғой. Жақсы. Ол айтып отырмын ғой, егер қыздар бауырынан шыққан баласын қиып беретін болса, оны жаңа жол жорын бәрін істеп, әруақтардан кешірім сұрап, бұл бала енді мына елдің баласы. Мысалы, арғының баласын Найманға беріп, болды, бұл Найман, бітті, енді сендер айтпайсыңдар. Осында деп, бұл бизнес руында өзгертіп жібере ме соны тегімен? Міндетті түрде, оны берді ғой ағаң. Қаны өзгермейді ғой аға. Өзгермеген, өзгермегенмен бәрі енді барған жаңа нағашының сол елдің ұрпағын көбейтіп, соның ұрпағы болады. Енді ол болашақта қалай айтады? Ал сен мінекей, сенің руың Найман, бірақ негізі түбінде сен арғынсың, арғының қызына қойма деп айтама қалай болады ол? Қан бұзылмау үшін. Жоқ. Оның бәрі бұрын шешіліп келген. Неге ол жұрттың бәрі білетін? Жеті ата, сегіз ата, он ата білетін. Қазір біз білмейтін болғаннан кейін барып мәселе тұтқалап жатыр ғой. Шығызатын өзі сіздің ойыңыз қалай болған? Бұл мәселе болмаған. Руымен қосып тегімен өзгертіп берсек. Мына жерде бар ғой. Ағасы айтыңыз. Бұл әлгі біз ертең жауға шабайық деп жатқан жоқпыз ғой. Бұл жерде жаңағы айтып отырған қарындасымыздың айтып отырғаны, бұл алдында ағасы қайтыс болып кеткен болса, оны немере деп айта берсе, ол көңілін жұбатып отыр ғой үлкен адамдар. Немереміз еді деп. Ертең сол қыздан туған балалар біреуге тұрмысқа шығатын болса, сол кезде жөн сұрасқан кезде, әлгі құдандаласатын кезде, сөйлескен кезде, сырға салуға барған кезде, бұл біздің қыздан туып еді, негізгі руы мынау болады деп айтылу керек дүниеде. Ал оны сен немере деп айтпа деп қалай айтасың сен қазаққа? Сондықтан да ол айтыла беру керек нәрсе. Ол әлгі біздің әлгі ағаларымыз қайтыс болып кеткен, енді сенің руыңды бүтіндей өзгертеміз деп әрқайсысына ондай жасай берудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Сіздің қасыңызда отырған Өмірзақ мырзаның мақаласына қарайтын болсақ, ол кісі айтады, немере немере, жиенде жиен деп айту керек дейді. Жасы сияқты алмастырып айтуға болмайды дейді бұл кісі. Жоқ, жалпы мына нәрсеге келейікші, иә. Ағалар жаңа 40 серкешті айтып жатырмыз басқа, иә, жақсы ол дәстүрді жаңғырту деген бар, дұрыс, иә, рухани жаңғыру дейміз қазір. Бірақ енді қазір нарық заманы, жаһандану, басқа, біз жастарға бәрібір оны сен 40 серкеш деп айтсаң, олар түсінбеуі мүмкін да. Сол себепті қазіргі заманда дәл қазір мысалы, жиен жиендік жасап не ала алады нағашысынан? Ол оның көлемі бар ма қазір? Жаңа ағамыз айтты 2 миллионның көлемінде деп қалды. Қыздар кеш деген. Қалаған алады, қалаған. Осы жайында пікірлеріңізді айтсаңыздар, аға. Қалай береді ғой енді ағы, күйіне қарай енді қазір береді. 2 миллион деген білмеймін енді ондай. Жоқ, мен енді оны арнайы нақты бір сума белгілеп отырған жоқ. Мысалы, бір серке өз ауылда малдың ортасында өскен баламыз ғой. Серкенің құны бір әлгі пішкен 40-50 мың теңге болады. Оны 40-қа көбейтсең 2 миллион болады. Міндетті түрде 2 миллион бер деп отырған емес. Серке деген өзі бір серкеден де қазы сияқты бір сүбесі керемет ол мал болғой, малдың төресі. Мысалы, кейде ешкінің ем дейді, ешкінің еті ем деп жатады ешкінің сүтімен. Сондықтан да осы серкені біреу бере алады, біреу бере алмайды. Жалпы мен өз басым ойлаймын, осы бір реті келсе, бір нағашым бір, соған
арнайы қазақтың дәстүрін жалғастырып, сол серкелерден ауылдан жинақтап бір берсе, сондай дәстүрлер жалғастыратын болса, ол рахмет. Рахмет. Мира қарындастарыңыздың бір дәстүрлі жоралғысы бар еді жазайтын, иә. Иә. Бұл жоралғы шай деп аталады. Және ол ешқандай 40 серкешке қатысы жоқ. Ньюби және ағылшын шай екен. Апамызға бергім келіп отыр, бүгін біздің студиямызға келіп, өзінің жиенін де, немересін де бәрін бірдей бағып отыр екенсіз, апа. Енді аман есен болыңыздар, көп жасаңыздар. Қазақ айтады ғой, қыздан туғанның қиығы жоқ дейді. Меніңше жиен болса да, немере болса да, бастысы аман болса екен дейміз. Ата-аналарымыз аман, балаларымыз бақытты, шаңырағымыздан шаттық кетпесін ағайын. Иә, құрметті көрермен, құрметті біздің студиядағы көрермен, қазақ дейтін әуелден тегін түгендеген, тегін өзгеге ешқашан барымталатпаған, жиендік жасатпаған халық. Сондықтан өткеннен келе жатқан дүниені, Шахризат мырза айтпақшы, бүлдірудің, оған жаңа дүние қосудың қажеті жоқ. Қасиеті қалың елге қазып, өсиеті қауым елге азық болған қазақтың бүгіні де ертеңі де әуелден келе жатқан тектік формуладан айнымақ емес. Енді мінекей бүгін аралымызға келген өнерлі ұлдарыңыз Шахризат мырза біздің көрермендерге арнап арнай әнін дайындап келді. Бұны қонақ кәде деп атайды енді қазақ. Қош келдіңіз. Келе қойыңыз. Ренжіп қалмасын, нағашыларымнан шыққан өнерімді көрсетіп жүрейін. Жақсы. Бәрекелді. Келе қойыңыздар. Бәрекелді. Біз тыңдауға әзірміз. Ал ардақты ағайын, өздеріңізбен ертең жолығамыз. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар. Үлкендерді сыйлаған тектілігін, тектіліктің көрсеттің тек тұнығын. Ағам әкем, ал жеңгем сен екенсің. Оны біліп, көзімде жетті бүгін. Ардақтым сен, не деген кереметің. Болдың десем, мен үшін неге бүтін? Ана деуге жемістіп, қоярда елеңетем. Ардақтым сен, не деген кереметің. Өте шығар уақытта байқалмай бұл. Қуанталсам, көңілімді қайтармай бір. Есесіне ол қызым ата жедем. Мені көрсе, әке деп айталмай жүр. Ардақтым сен, ардақтым сен, не деген кереметі. Ардақтым сен, не деген кереметі.
Жемесіп қоярдай ел.